қазақстан республикасының мемлекеттік қызмет агенттігінің түркістан облысы бойынша департаменттің башысы болат исақов жұмыс сапарымен ордабасы ауданына келген болатын мемлекеттік қызметшілерді мазалап жүрген сауалдарына жауап беру мақсатында ашық есік күні жарияланып кездесу ұйымдастырылды еркін форматта өткен жиында мемлекеттік қызметшілерге берілетін баспана және айлық мәселелері көтерілді мемлекеттік қызметке орналасуда конкурсқа түсу үшін мамандығы біліктілігі талапқа сай келуі немесе сай келмеуіне байланысты жас маман айту мұханұлы өз сауалына департамент басшысынан тиісті жауабын алды бір күндік сапары барысында болат исақов мемлекеттік қызмет көрсету орталығына да барып жұмыстарымен танысып қайтты